Саламатсыздар ма? Бүгін біздермен талдайтынымыз бұл бізде туынды, яғни анықтамасына сүйеніп есептеу шектің көмегі арқылы. Жалпы туындыға келетін болсақ, туынды деген бізде, мысалға, y-тің функциясы бізде жалпы. Y-тең fx деген функция берілсін, бізге осының туындысын есептейтін болсақ, оны f'x түрінде белгілейтін едік. Ал енді осының шекке көшетін болсақ, яғни ол функция өсімшесінің аргумент өсімшесіне қатынасының аргумент өсімшесінің нөлге ұмтылғандағы шегі екен, яғни лимит. Delta x ұмтылғанда 0-ге, delta y бөлінген, delta x. Бұл жердегі delta y деп отырған бұл функцияның өсімшесі, ал delta x аргументтің өсімшесі. Сонда жалпы туындының анықтамасын жазатын болсам, f x қосылған delta x азайтылған f x бөлінген delta x екен. Сонда мысалға алдағы уақытта сіздерге функцияның анықтамасын беріңіздер десе, шек арқылы осыны жазасыздар сіздер, міне мына жасылмен қоршалған. Мына бізде мына есептерден айтады, осы яғни туындының анықтамасын пайдалану арқылы есептеңіздер дейді. Олай болса біріншіден бастайық, алтыда екінші есебімізден. Алтыда екі бізге берілген жазып алайық. Яғни менде fx деген функциям қандай екен, 4x-тің квадраты азайтылған 3x дейді. Енді келесі маған, бұл бізде алтыда екінші есеп. Бұны қалдыра берейік осылай. 6'da 2. Енді қараңыздар, маған функция берілді. Енді мен онда осы функцияның өсімшесін табуым керек қой. Демек маған онда fx плюс delta x-ті табуым керек. Бұл деген нені білдіреді? Яғни мына жердегі x-тердің орнына x плюс delta x-ті жазып шық деген сөз. Сонда бұл 4 еселенген x қосылған delta x-тің квадраты азайтылған 3 еселенген x қосылған delta x екен. Енді қараңыздар, шекке көшеміз енді. Лимит delta x ұмтылғанда 0-ге 4 еселенген x қосылған delta x-тің квадраты азайтылған 3 еселенген x қосу delta x және де азайту fx 4x-тің квадраты қосылған 3x және де бөлінген delta x болады. Жалпы мынаның туындысын бірден есептейтін болсақ, мен онда мында жазып қояйын. 8x азайтылған 3. Біз осындай нәтижеге қол жеткізуіміз керек қазір. Мен онда осы шектерді есептеу арқылы есептейміз. Демек бұл тең лимит delta x ұмтылғанда 0-ге. Енді жақшаларды ашайық. Сонда 4 еселенген x квадрат қосылған 8 еселенген x көбейту delta x және де қосылған 4 еселенген delta x-тің квадраты азайтылған 3x азайтылған 3 еселенген delta x и азайту 4x-тің квадраты қосылған 3x бөлімімізде delta x екен. Сонда бұл жерден көріп тұрғандарымыздай жойылады 3x пен 3x және де 4x квадрат пен 4x квадрат бір-бірімен жойылып кетеді. Енді маған не қалды сонда? Енді осыларды жеке-жеке бөлетін болсақ, лимит delta x ұмтылғанда 0-ге 8x delta x-ті delta x-ға бөлсек 8x шығады. 4 delta x квадратты delta x-ға бөлетін болсақ 4 еселенген delta x шығады және де минус 3. Сонда енді қараңыздар, delta x 0-ге ұмтылады дейді, апармен delta x-тің орнына 0-ді қоясақ жауабымыз 8x азайтылған 3 болады екен. Сонымен міне көріп тұрғандарыңыздай туындының мәні мына шек арқылы есептеу екен. Бұл анықтама бойынша есептеңіздер. Келесі 6-та 3-ші есепке көшейік. Бұл да тура осылай. Бұның да түк қиындығы жоқ. Яғни f x плюс delta x-ті тауып алайын. Демек ол менде x қосылған delta x-тің 3 дәрежесі қосылған 2 еселенген x плюс delta x болады екен. Енді осы кубты ашайық. Ашатын болсақ, бізде қалай ашылатын еді ол? X-тің 3 дәрежесі қосылған 3 еселенген x квадрат көбейтілген delta x және де қосылған x көбейту delta x-тің квадраты және де қосу delta x-тің 3 дәрежесі. И қосылған 2x плюс 2 delta x болады. Енді маған келесі осыдан fx деген функциямды азайтып тастауым керек. Fx дегеніміз ол бізде x куб қосылған 2x болды ғой, берілген бір қарап жүрейік. Я дұрыс. Енді қараңыздар, осы fx минус fx плюс delta x-тан функцияның өсімшесін неге табатын болсақ, лимит delta x ұмтылғанда 0-ге. Енді бұдан есептейтін болсақ,
bölüşek. Fx, yani bu yerden 2'ye azaytatın bolsak, mınau men mınau joyulat 2x pen mına 2x'tar joyulup ketedi eken. Sonda mende tek kana kalады 3 eselenген x kvadrat köbeytilgen delta x kosulgan 3x köbeytu delta x'tin kvadratı kosulgan mına jaktan mine mınau delta x'tin 3 derecesi kosulgan 2 delta x dey. Енді осыны delta x-ға бөліп таста дейді, демек онда жеке-жеке бөліп тастайтын болсақ, менде не шығады? Limit delta x ұмтылғанда 0-ге, 3x квадратты delta x-ға өлсек, 3x-тің квадратының өзі шығады. Мына екеуін бөлетін болсақ, қосылған 3x көбейту delta x қосу delta x-тің квадраты қосылған 2. Енді осы жерден delta x-тарды 0-ге ұмтылдырсақ, мына екеуіміз бізде 0-ге тең болады, жауабы 3x kvadrat kosulgan 2'ye teng bolat. Onsuz da kadimgidey tuunuz neseptesenizdir de 3x kvadrat plus 2 degen javap şıgat bizde. Kelesi 6'da 4'n çesepke gelik. 6'da 4'ti şıgaru üşün birinci men onda birden şekke koşup kete bereyin ya. Limit delta x 0'ge umtulganda tübirdin asında x kosulgan delta x azaytu tübirdin asında x bölüngen delta x teyimiz. Енді бұны ары қарай есептеу үшін мен бұның алымында бөлімінде түйіндесіне көбейтейік. Яғни ортасында қосу таңбасы арқылы болады. X қосылған delta x және де қосу түбірдің астындағы x. Бұдан менде limit delta x ұмтылғанда 0-ге алымымыз деген кәдімгі a квадрат минус b квадрат шығады. Сонда ол x плюс delta x азайтылған x бөлімімізде delta x көбейтілген түбірдің астындағы x қосу delta x и плюс түбірдің астындағы x деп береді. Мына екеуі бір-бірімен жойылып кетті. Сонда менде тек қана мынандай қалайын деп тұр ғой. Limit delta x ұмтылғанда 0-ге алымымызда delta x бөлінген delta x түбірдің астындағы x қосу delta x қосылған түбір асты x. Енді бұл жерден көріп тұрсыздар, мына екеуі бір-бірімен қысқарады, сонда 1 бөлінген. Мынау енді delta x 0-ге ұмтылдырсақ, сонда бұл 1 бөлінген түбірдің астындағы x қосу түбір асты x, ал бұл 1 бөлінген 2 түбір асты x. Сонымен міне түбір асты x-тің туындысы бізде 1 бөлінген түбір асты 1 бөлінген 2 еселенген түбір асты x екенін көріп тұрсыздар. Келесі 6-та 5-ке көшейік. 6'da 5, жалпы осының туындысын есептейтін болсақ, ол 2 еселенген косинус 2x деген болады ғой бізде y'. Енді бұны осы шектің анықтамасы арқылы есептейік. Яғни ол бізде былай болады. Y тең синус 2x деп тұр. Енді мен онда fx плюс delta x дейік. Ал бұл деген сонда синус 2 еселенген x қосылған delta x береді. Ал бұны ашатын болсаңыздар, синус 2 альфаның формуласымен немесе синус альфа плюс бета арқылы аша салсаңыздар да болады. Сонда бұл синус 2x қосылған 2 delta x деген болады. Синус альфа плюс бетаның формуласын еске түсірейік, яғни sin cos cosin. Синус 2x көбейтілген косинус 2 delta x, бұлардың бәрі аргумент, қосылған синус 2 delta x көбейтілген косинус 2 x болады бізде міне. Сонымен көріп тұрғандарыңыздай, бұл міне осыған тең екен. Енді туындыға көшетін болсақ, ол limit delta x 0-ге ұмтылғанда, яғни функция өсімшесін табуым керек. Ол бізде қандай? Синус 2 x көбейтілген косинус 2 delta x қосылған синус 2 delta x мына жақтан көбейтілген косинус 2 x азайту синус 2 x. Синус 2 x-тің формуласын еске түсіретін болсақ, ол 2 еселенген синус x көбейтілген косинус x деп береді менде. Немесе бұны ашпай қою керек, өз қалпында қалдыра берейік. Оны ашқаннан гөрі өз қалпында қалдырған тиімдірек екен бізге, өйткені қазір мына жерден көресіздер. Delta x-ға бөлеміз. Енді қараңыздар, функциямыз 0, delta x 0-ге ұмтылып отыр. Енді біз қайсыған апарып қоя берсек болады? Delta x 0-дегі мәнін мына косинусқа қойсақ болады, өйткені оның мәні 0-ге айналмайды.
Sonuqtan osan 0-ді беретін болса, косинус 0-1-ді береді де. Сонда синус 2x-ті бірге өйтсек, синус 2x шығады. Сонда мынау мен, мынау бір-бірімен жойылып кетеді екен. Ал енді бізде қандай шығады? Сонда бұл тең лимит дельта x ұмтылғанда 0-ге, менде синус 2 еселенген дельта x көбейтілген косинус 2x бөлінген дельта x. Енді мынаны бірінші ретке тамыш шекке келтіру үшін мынаны 2-ге көбейтеміз. Онда мына алымды 2-ге көбейтеміз. Сонда бұл 0-ге ұмтылғандықтан мынау менде 1-ді береді. Сонда бұның жауабы 2 еселенген косинус 2x-ға тең екен. Көріп тұрғандарыңыздай, жауабы шықты 2 еселенген косинус 2x. Олай болса 6-ты 6-ншы есеп, бұл да түсінікті деп ойлаймын. Оны өздеріңіз шығарып көрсеңіздер болады. Қазір онда біз мынау 6-та 7-ші есепке көшейік. 6-та 7-ші есеп, мұның жалпы туындысын жазып қой. Бірден есептейік. Лимит дельта x ұмтылғанда 0-ге 1 бөлінген x қосылған дельта x азайту 1 бөлінген x бөлінген дельта x. Мынау бізде fx плюс дельта x, ал мынау fx. Екеуіне ортақ бөлімін келтіретін болсақ, лимит дельта x ұмтылғанда 0-ге, мынау бізде дельта x бөлінген не қалайын деп тұр. Так, қазір былай береміз. X бірден ауызша емес, былай жазып есептейік, шатасып кетпес үшін. X азайтылған x минус дельта x, ал бөлімімізде x көбейтілген x плюс дельта x және ол бөлінген дельта x дейді. Сонымен мына екеуі бір-бірімен жойылып кетті менде. Сонда лимит дельта x ұмтылғанда 0-ге минус дельта x бөлінген мында дельта x көбейту x және де мында x қосылған дельта x болады. Мына екеуі бір-бірімен қысқарады. Енді дельта x-ті 0-ге ұмтылдырсақ, мынау 0 болады да, сонда бұның жауабы 1 бөлінген минус 1 бөлінген x-тің квадраты болады екен 6-та 7-ші есебімізде. Келесі мынау 6-та 8-ші есеп, бұл бізде қайсы қанықсыз? Тура 6-та 2-ші есеп сияқты, бұларды да өздеріңіз шығара аласыз деген ойдамын. Мына 6-та 6, мына 2 есепті. Олай болса, мына 6-та 9-ға көшейік. Бұл тура осы есепке ұқсас бізде. Тек қана сандар ғана басқаша болмаса. Мұнда лимит дельта x ұмтылғанда 0-ге 1 бөлінген 3 еселенген x қосылған 3 дельта x қосылған 1 мұнан азайту 1 бөлінген 3x плюс 1 дейміз. Бөлінген дельта x. Енді осында бірден ортақ бөлімге келтіріп есептегендегі мәнім менде не шықты? Лимит дельта x ұмтылғанда 0-ге, мұнан 3x плюс 1, мұна жақта минус 3x. Сонда менде қалып отыр минус 3 еселенген дельта x деген болатында. Ал бөлімімізде сәйкесінше дельта x 3x қосылған 3 дельта x плюс 1 және де 3x плюс 1 болады. Енді мына дельта x қысқарады. Енді дельта x-ның орнына 0-ді апарып қоятын болсақ, сонда минус 3 бөлінген 3x плюс 1-дің квадраты болады екен. Міне 6-та 9-ші есептің жауабы осыған тең. Келесі, мына қалған 3 есептің тек қана біреуін көрсетейін, қалғандары тура соған ұқсас. Олай болса мынау 6-та 12-ні бастайық. Ол бізде қалай? Лимит дельта x ұмтылғанда 0-ге, мына жақтан түбірдің астындағы 3x қосылған 3 дельта x минус 4 азайту түбірдің астындағы 3x минус 4 бөлінген дельта x. Енді осының алымында бөлімінде түйіндесіне көбейтеміз. 3x плюс мында дельта x жақшаның сыртында азайтылған 4, одан кейін қосу түбірдің астындағы 3x минус 4. Так, енді мына жақтан да тура осыны жазамыз. 3 еселенген x плюс дельта x минус 4 түбір жабылған қосылған 3x минус 4. Менде сонда алымында не шықты? Дельта x ұмтылғанда 0-ге 3x қосылған 3 дельта x минус 4 азайтылған 3x плюс 4. Бұл бізде алымынан шығады. Ал бөлімінде менде дельта x бірден апарып мына жерге 0 дельта x орнына 0-ді қойып кете салайын. Сонда менде не шықты? Түбірдің астындағы 3x минус 4 қосылған түбірдің астындағы 3x минус 4.
Енді көріп тұрғандарыңыздай, мына қызылмен істегендер бұл жойылатындар, ал жасылмен істегеніміз бізде қысқаратындар. Мынау жойылып кетті ғой, нөл болды, сонымен мына мен мынау бір-бірімен қысқарады. Сонда менде жауап қалып отыр 3 бөлінген 2 еселенген 3x-4. Сонымен міне біздің есептеріміз аяқталды.